Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы тікелей байланысқа Ұйғыр ауданының санитарлы-эпидемиологиялық басқарма басшысы Мұзафархан Тоқметовпен әңгімелесеміз. Армысыз, Мұзафархан мырза, менің даусым сізге анық естіле ме? Сәлеметсіз бе? Аха, мен сізді анық естіп тұрмын. Мен сізге қалай естілемін? Жақсы естілемін. Аха, жақсы, онда әңгімемізді жалғастырайық. Аудандағы қазіргі ахуал қандай? Пандемияға қатысты сұрақ қойып отырмын әрине. Әзірге эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Соңғы коронавирус инфекциясы 21-ші тамыз айында анықталған, бірақ биылғы жылы 28 жағдай тіркеліп отыр коронавирус инфекцияның. Оны 4 елді мекенде, бірінші Шонжы ауылында аудан орталығы 20 жағдай тіркелді. Қырғызсай ауылында 4 жағдай тіркелді, Шарын ауылында 3 жағдай, 1 жағдай. Ташқарасу селосында анықталды. Осы 28 тіркелген науқастар ошақтарында 2003 қарым-қатынасы болған адамдар анықталып, олар ПЦР әдісімен зерттеуден өтіп, оның ішінде үшеудің коронавирус инфекциясы оң нәтиже берді. Солай да сол ПЦР әдісімен биылғы жылы 3234 адам қамтылды, оның бағана айтқандай 28-ден оң нәтиже бергендер. Сіздерде жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма? Ауданда? Бізде орталық ауруханада инфекция бөлім бар. А, бөлім ғана бар, иә? Инфекция бөлім бар. А, неше орынды ол бөлім? А? Неше орын бар ол бөлімде? Ол бөлімде бүгінгі күнде 10 орындық төсек орынға провизорлық госпиталь ұйымдастырылған, бірақ жағдай, эпидемиялық жағдай күрделенген жағдайда 45 орынға дейін қарастырылады қазір. Сондай ақ жағдай күрделеніп 300 жағдай анықталса, біздің орталық ауруханада балалар консультациясы және балалар бөлімі, перзентхана бөлімлері 270 орынға дейін төсек орын қарастырып жатыр. Оған дайындық бүгінгі күнде орталық ауруханада тарапынан жасалып жатыр. Сондай ақ осы госпитальдар 275 адамға арналған госпитальға 135 медицина қызметкерлері 15 топтан қарастырып отыр. Олар қорғаныс киімдерімен бүгінгі күнде қамтамасыз етілген. Атап айтсақ 539 бір рет пайдаланатын қорғаныс киімдері, 147 көп рет пайдаланатын қорғаныс киімдері және 48500 бетперде, 31000 қолғаптар, сондай ақ антисептиктің 90 литр қазір бар, 98400 таблетка дезинфекция жасауға арналған. Сондай ақ медицина осы орталық ауруханада науқастарына емдеу үшін дәрі-дәрмек қоры жасалған. Ол қоры өзінің тізімі бар. Осы тізіммен бүгінгі күнде бір жарым айға жететін дәрі-дәрмек қазір қоры жасалды. Сіз жаңа айтып отырсыз, арнайы жұқпалы аурулар ауруханасы жоқ, бір бөлімшеде ғана. Бөлім жоқ, отдельно бізде больница жоқ, бөлім ғана. Енді ол сол ауруханаға баратын басқа аурумен жатқандарға қауіпті емес пе? Мысалы, ол ауруханаға басқа да аурулар, басқа бөлімшелер жұмыс істеп тұр. Мысалы, ол жаққа адамдар іздеп барады, басқа өзі ауырып жатқан адамдардың өзі иммунитет төмен болады дегендей. Иә, иә. Ол бөлек инфекция бөлім деп салынған, бокс тағылған, бәрі нелер 20 бокс бар. 20 бокста 45 орынға арналған провизор госпиталь бізге ұйымдастырылды. Ал коронавирус инфекция бар, біз етпеш қазақ есік және Челік ауылға апардық ауырған, коронавирусмен ауырған адамдар. Яғни инфекцияға ұшырағандар ол жаңағы сіз айтқан ауруханаға емес, бөлек жерге апарылады, иә? Провизор бөлімде осы
karım katnasta boğandar, sonda ya kana pneumonia organ adamdar da bir provizor hospitallerde karastırıp oturup jatırmız. Osu bölmelerge kisvarot bugünkü 5 EU aparatı jumıs istep atır. Tağı osu ikinci kezinge arnavan 6 EU aparatı bugünkü günde alındı. Onda 34 кислород концентраторы бар. 60 баллон қазір дайын тұр. Ал бірінші толқын кезінде ше өкпені жеделдету аппараттары жеткілікті болды ма? Жоқ әлде кейін алдыңыздар ма? Жоқ, оны біздің 4 аппарат болған. Оның бірі реанимационный отделение болды. Екеуі осы провизор госпитальда болды. Біреуі президентханада болды. Республиканың бас санитарының қаулысы негізінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Республикасының бас санитар дәрігері және Алматы облысының бас санитар дәрігерінің республикада 57-58 қаулылары, Алматы облысының 31 қаулылары сәйкес, біз ауданда осы мобильді топтарына ауылдық округте құрылған, ол мобильді топтарға қанша мобильді топ? Ауданда? Біздің қазіргі таңда 14 округте мобильді топтар бар. Сол топтар жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде полиция қызметкерлері, қоғамдық қайраткерлері, сондай-ақ әкімшіліктің адамдары жұмыс істеп жатыр. 535 нысан тексерілді. Оның ішінде анықталған кемшіліктер бойынша 42 айыппұл салынды. Атап айтсақ, қоғамдық осы қаулыларда көрсеткен қоғамдық тамақтану орындарда және үй жайында адамдар көп жиналатын шараларын өткізген, оны той болсын, еске алу болсын, тағы басқа шараларын өткізген адамдарды өз кезінде анықтап, соларды Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитар дәрігерінің талаптарын орындамағаны үшін әкімшілік шаралар қолданылды. Енді сол шаралардан кейін тыйылды ма? Жаңа той жиын өткізу? Қазіргі таңда айтап айтсақ, 42 қазан айында көп болған, қазір сол жұмыстан атқарып, ондай жағдайлар кем болады. Атап айтсақ, қай жерде ол? Бірінші аудан орталығы Шонжасы осында болды, шарын ауылында анықталды осындай кемшіліктер. Сондай-ақ Ақсу, Кетпен ауылында да Ташқары соңында әкімшілік шараларын қолданып, түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Атқарған жұмыстарын есеп береді. Сіз әкімшілік шара қолданып деп жатырсыз ғой? Әкімшілік шаралар қолданып жатыр, мобильдік топтар анықтап жатыр дейсіз. Нақты қанша әкімшілік шаралар қолданды, қай салада жаңа той жиындар деп айтып отырсыз ғой? 42 әкімшілік шара қолданылды. Негізі өзі карантиндік шараларды бұзу көбінесе осы той жиындарға қатысты ма? Жеке адамдардың жауапкершілігі қалай болды? Мектептен жүрген адамдарға салынды, оның көп емес, бірақ осы той, басқа еске алу, үйде құдалық жасаған нелеріне анықтап отырмыз. Осы аптада только 4 материал түсті бізге. Бір аптаның ішінде 4 материал түсті дейсіз ғой, иә? Қазіргі кезде мысалы қаулы бойынша бекітілген тәртіп бойынша үйде шара өткізуге қанша адамға рұқсат етілген? Үйде шара өткізгенде осы қаулыларда ондай тыйым салынған, 10 адам болсын, 5 адам болсын. Соңғы қаулы тыйым салынған дейсіз ғой, иә? Енді мүмкін ол алғашқы кездегі қаулы өзгеріп отырады ғой. Апта сайын біз жоғары жақтан қаулын күтіп отырамыз. Алғашқы кезде 30, одан кейін 50-ге дейін жиналуға болады деді. Одан кейін шектеді. Мүмкін түсіндіру жұмыстары дұрыс жүрмей жатқан шығар. Жоқ, бәрін түсіндіріп, осы қоғамдық тамақтану орындарға ма түсіндірдік. Осы аптада рейдте аудан орталығында басқа ауылдарда осы аптада анықталған жоқ. Мынау 4 түскен материал үй жайында жиналу, иә? Жасаған адам
Birinciden biz ana sayt var, saytında bir osu kavur cana çıkan kavurların mekemeler miyin, osu adamlar miyin, bazar var da jene emdeu profilaktik pastanavleniye kavur var. Soğarını objektleri taratamız, emdeu bəri, bəri kol koyguzup, tüsündür. Tanıstım deyip kol koyguzdur olasın. Da, iya. Sonunda 30 orın meyli kutluyum. Orын деген о адамдар просто демалууга келип, ана 4 адамдын артык бир үстөлдө отурмау керек. Сол ондай чараларны тим салынган. Ана той жасау, назир өткөзүү, эске алуу, башка кудалык менен бар тим салынган. Бирок отбасы менен достор менен келип, 4 адамда бир үстөлдө үстөлдөрүн ашыктыгы 2 метрдин болуу керек. Ондай талаптар менен жумуш иштеп жүрөт. Ал әлеуметтік желіде осы насихаттау жұмысы, түсіндіру жұмыстары жүргізіле ма сіздерде? Бар ма парақшаларыңыз? Интернет сіздерде қалай жұмыс жасайды жалпы? Ұйғыр ауданында барлық жерде тартады, барлық жерге жағдай жасалған ба интернет? Интернет бар, интернет бізде электронды поштамыз бар. Облыспен мына нелермен зон өткіземіз, сол нелер онлайн режимде жиындарға қатысып отырамыз. Алдындағы Бұқаралық ақпарат екі газеті бар, осы екі Бұқаралық ақпарат құралдарда біз өзіміздің анау коронавирус туралы бет-пердесіз жүруге болмайды, қашықтығын сақтаңыздар деген осы постановлениенің өзінің ғана қаулының талаптарын халыққа жеткізіп отырмыз. Мобильный топтар мен халықпен село округтерде осы мобильный топтар видео отчеттерін береді, халықпен барып нелерді балабақша анау кезекті топтар жұмыс істеп жатыр, 15 адамдан көп емес. Сол жерде ата-аналар мен жұмыс жасап жатыр. Оны видео отчеттермен бәрі көрсетіп жатыр. Бізге жіберіп жатыр нелерді. Чат бар, сол чатта мобильный топ деген соған келеді. Ya қаулы бойынша деген сөзді көп айтып отырмыз. Әрине, жұмыс сол қаулы бойынша жүргізіледі ғой. 60-та 40 деген тәртіп бар, иә? Осы тәртіпте қандай осы тәртіппен қай мекемелер жұмыс жасап жатыр және бұл қашықтан жұмыс жасау сіздердің аудандағы мына өндіріс кезінде, ауыл шаруашылығы кезінде, науқан қызып тұрған кезінде өзінің кедергісін келтіріп жатқан жоқ па? Жоқ, біздің онда ауданда ондай көп ана қаулда қарасақ 30 штатта 30 адамдан жоғары болса, осы 60 Алматы облысында 60% онлайн режимде жұмыс істеуге, қашықтан жұмыс істеуге, қашықта жұмыс істеуге рұқсат берілген, бірақ бұл ондай көп мекемелер жоқ, бірақ бәрі мекемелерге біз қаулының талаптарына осы мекеме бірінші басшыларға бәрге айтып түсіндірдік. Енді бізде аудан деген ол оның ауылдық округтары бар, ауданнан алыс орналасқан ауылдар бар ғой сіздерде. Оларды жаңа ковидке шалдықса, жаңа сіз өзіңіз мысалды да келтіріп өттіңіз, ауданнан шалғай орналасқан ковидке шалдыққан жағдайда оны аудан орталығына жеткізу қалай ұйымдастырылады? Ауыр шыққанда ма? Шалғайдағы ауыл, ауданнан алыс жатқан ауылдардың тұрғындарын қалай жеткізесіздер? Тұрғындар болғанда науқастар ауырған тұрғындар ғой енді, иә, ковидке шалдыққан деп жаңа айттым ғой сөздің басында. Ковидте, иә. Ол біріншіден біздің ана амбулаториялар бар, емханалар. Емханаларда көліктер бар. Ауданда бүгін күнде 14 елді мекенде арнайы көліктер қамтамасыз етілгенде сол көліктер бар ауылдар өздері осы көлікпен қорғаныс киімдеріне киіп орталық ауруханаға алып келеді. Ал көлік жоқ елді мекендерге осы жедел жәрдем Чоңжы ауылының орталығына жедел жәрдем орталығында
орналасқан жерде жерден көлігі шығып өздері алып келеді. Сонда көлігі жоқ ауылдарда бар ма? Жаңа медициналық арнайы көлігі жоқ? Я ауылдарда болғанда селі округтерде амбулаториялар бар. Амадай медицинский пункт дейміз ғой, ана кішкентай фап нелерде ондай нелер жоқ көліктер. Жаз мезгіліндегі бірінші толқын кезіндегі ахуал қалай болды сіздерде? Жаз мезгілде біздің COVID-19 бізде маусымның 14-ті басталды. Бірінші жағдай 14-ші маусымда анықталды. Сонымен осы маусым айында 15 жағдай тіркелді. Шілде айында 10 жағдай, тамыз айында 3 жағдай. Барлығы 28 жағдай. Маусым айға дейін COVID анықталған жоқ біздің ауданда. 21 тамыздан бастап жағдай тұрақты. Қазір тұрақты жағдайда жұмыс жасап жатсыздар, иә? Бірақ постановление қаулыларды көрсеткен іс-шараны жүргізіп, халықтың бетпердесіз жүру, қашықтықты сақтау, барлық осы постановлениеде көрсеткен нелерді жеткізіп тұрмыз. Қазір енді күн суытты, тұмау науқаны басталады жылда бізде осы уақытта. Тұмау мен COVID-ті ажыратудың өзі қиын. Негізі сіз дәрігерсіз ғой, қалай ажыратуға болады? Мысалы, тұмаумын деп сеніп жүре беріп, ол COVID болып талай адамға жұқтыруы да мүмкін мысалы. Ну, оны инфекционист мамандар анықтайды. Бірақ белгілері бір температура, немесе анау өкпесіге анау жүтел пайда болады. Сол біріншіден жеңіл түрлері амбулаторно лечение дейміз, амбулаторно не аламыз. Пневмония басталғанда, ол пневмония обязательно проведена госпитализацияға жеткіземіз. Сол жерде ПЦР әдісімен тексеріп, соны анықтаймыз. ПЦР оң нәтиже берсе, ол коронавирус жұқпаға коронавирус жұқпа деп бекітесіздер ғой, иә? Ну, айтамыз да, айтамыз, иә. Яғни оның нақты коронавирустың белгілері бар екенін негізі тест арқылы ғана білуге болады. Солай ғой, иә? Әдеттегі тұмаудан нақтылығы сол, иә. Ал басқа температура, жөтел деген нелер симптомдары болсас болады. Енді халық арасында мынандай әңгімелер бар. Бір-біріне әлеуметтік желіде сондай ақпараттар тарап жатыр. Екінші толқынның әсері әсіресе балаларға болады екен. Үлкен адамдар ауырып болыпты, енді кезек балаларға келеді екен. Осыған дәрігер ретінде өзіңіздің жауабыңызды білгім келеді. Ну, ол бүгінгі күнде оны айта алмаймыз. Коронавирустың қайсы ол белгілері бірінші кезінде болған. Мүмкін вирус өзінің несіне өзгертіп, мутация жасап, мүмкін солай жағдайлар тіркеледі. Но оны көреміз. Енді жағдайлар біздің әнде балалар арасында бүгінгі күнде COVID-19 болған осы екінші кезінде жоқ, бата 21 тамыздан болмады ғой. Бірақ болу мүмкін өзгерістер. Егер балалар осы ауруға шалдыққан болса, анықталған болса, олар үлкендермен бірге жаңағы арнайы COVID-ке арналған бөлімшеде жата ма, жоқ әлде балаларға бөлек бөлімше қарастырылған ба? Енді инфекцияда өзінің ғана балалар бөлек жоқ, бірақ осы инфекционный стационар дейміз ғой. Оны қай жерге, оны өзіңіз көріп отырсыңдар, қазір салынып отыр, Алматыда салынды, Талдықорғанда салынды, инфекциялық бәрі жағдай жасалып, если неге жеткіздіңдер десе, сол нақты осы коронавирус инфекция емдеуге арналған мекемелерге жеткіземіз, болмаса осы өзіміздің инфекцион оны орындық боксированный палаталары бар, оларға ИВЛ аппараттары бәрі қарастырылған. Балалар өзінің бөлек неде жатады. Аудандағы бетперде сіздерде қазір қанша тұрады құны? Бетперделер осы екі күн болды. Мониторингпен біздің үлкен жеті аптека бар. Солардың
Bağan soradık. Baga mümkün de 25'ten bastap 40'a deyin osu aptekka var dep bizge malumat berip atır. Bırak burun 60 tenge bolgan. 60 tenge. Al därihanalarda hazır kanday izdep bargan adam kanday dariler taba almaydı? Dari jetispeuchiligi bar ma sizlerde? Dari mana malumat bar, malumatte bizde endi противовирусный, антибактериальный, антикоагулянт нелер қазіргі таңда бар. Жоқ деп айта алмаймыз. Енді дәрігер ретінде екпе туралы түсіндіріп беріп өтіңізші. Негізі күздің басқа айларында алғашқы осы суық басылатын кезде бұрыннан біз тұмауға қарсы екпе егілетін. Яғни азаматтардың өз еркімен ешкім күштемейді. Бірақ соңғы кезде сол екпені өз еркімен ектіретін азаматтардың өзі көбісі бас тартып жатыр деген деректерді байқаймыз. Себебі жаңағы мына COVID індетінің қабаттасқаны ғой енді. Осыған байланысты екпені қабылдамаған жағдайда тұмауға шалдыққан адам, иммунитеті түскен адам COVID-ке шалдығу мүмкін ба? Екпе туралы өзіңіздің маман ретіндегі ақпаратыңыз білгіміз келеді. Екпе алғаны адамдардың ол дұрыс ойлаймын, екпе алу керек. Себебі екпе вирусты өлтірмесіне, жою шараларын жасамасына, бірақ аурудың төмендету жеңіл түрде ауру мүмкін. Біз енді бағанағыдан сізге қойған сұрақтарда егер тұрғындар Ұйғыр ауданының азаматтары осы ауруға шалдықса, қандай жағдай болады деген басты сұрақты назарда ұстадық қой. Бірақ ауруға шалдықпас үшін тағы да сізге дәрігер ретінде білуіміз керек. Адам қандай өмірді ұстану керек? Қандай дүниелермен айналысу керек? Тамақтану қандай? Алдын алудың жолдарын айтып өтіңізші. Енді алдын алу шараларын қарасақ, бірінші енді иммунитет көтеретін өзіңіз білесіз ғой, жеміс жидектер бәрі осы иммунитет көтереді. Атап айтсақ, осы жаз кезінде көп адамдар осы жеміс жидектерін жейді. Сондай енді қазір күз кезі, қыс кезі не істейміз ол кезде? Қыс кезінде сол тамақты қабылдауын көбірек көтеруге, айтап айтсақ ет және ет өнімдерін жасаған тамақтарын көбірек жеу керек. Сол және осы айтамыз қой, қияр, басқа өнімдері, С витамин көп өнімдерін қамтамасыз ету керек, тамаққа қосу керек. Сонымен қатар дәрумендер қорын көбейту керек қой, иә? Иә. Калорийник тамақ жеу керек. Қуатты тамақтар жеу керек дейсіз ғой. Қуатты тамақтарды жеу керек. Иммунитет соны не болады және жеміс жидектерін көп керек. Қазір таңда бар ғой, декабрьге дейін, желтоқсанға дейін. Орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалық болып жатыр? Қаулы бойынша қандай шектеулер қойылған оларға? Енді шара қолданғанда бүгінгі таңда бізде 31-ші Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулыны жеткіздік. Бірінші енді шектеу қоғамдық тамақтан орындарға болып жатыр. Соны той нелен жасауға болмайды. Сонымен 30-50 орындан аспау керек. Сондай уақыты 22-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат берген, қазір 12-ге деп берді. Сол асан. Сондай үлкен сауда орындары біздің ауданда жоқ, 2000 квадраттан артық. Ондай шектеулер торговый-развлекательный центр дейміз, олар біздің ауданда жоқ. Асанда соларға шектеу қойылған. Балабақшалар бар. Жеке кәсіпкерлер
aşkan 15 adamdan artık кезекши топтардан башка тим салынган. Бала бакчадагы негизи кандай сиздер карантин чараларын сактауга кандай талаптар коесуздар? Бала бакчалар сонатын талаптарды айтып өтүңүз. Инде бала бакчаларда бала бакчаларда биз айта кетсек, бизде 59 кезекши топ ашылды, 39 бала бакчадан 59 кезекши топ ашылды, 15 адамдан. 11-ден энди осы бала бакчанын кире берестери ана дезинфекциялоо жумуштары 1-ден ана килимшелер болу керек. Сондай ак температура өлчөйтүн karşıtan üşüyten termometreler ben kantamız yetiyor. Sonmen balar jüriyten jüri zoldarı özüm grupaga jüriyten bilgileri bol verip onda yak onda karantinde cazıbı bol verip atanalarına bir dedim kantamız yetiyor verip 15 adamdan artık olmalı verip dezinfeksiya şaralarının özüm retinde yani algoritm var. Muzaffarxan Tokhmetov Mirza, suhbatıñızğa rahmet. Sizdiñ audanğa qatıstı biz epid jağdaydan xabardar bolduq dep oylaymız. Hurmetli körermen, sizler Jetisu arnasının online suhbatın kördiñizder. Bugün bizde qonaqta Uyğur audanının sanitarlı epidemiologiyalıq basqarma başçısı Muzaffarxan Tokhmetov Mirza suhbat berdi. El aman, jurt tınış bolsın.